Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгінгі бағдарламаны Леонардо да Винчидің «Кім көп еңбек етсе, соған бақыт қонат» деген сөзімен бастағанды жөн көрдік. Бүгін бейсенбі, берекелі күнде барша жұмыстарыңыз сәтті болғай. Күн қайырлы болсын, қадірлі көрермен, татулық табылмас бақыт дейді халықтан алған. Ырысымыз молайып, несіпеміз арта берсін. Жаңа күнді тамашалап отырған барша көрерменге тек біз жақсылық тілейміз. Жаңа күн ақпараты танымдық бағдарламасы тікелей эфирдегі өз жұмысын бастады. Бүгін біздің шығармашылық топтың сіздерге ұсынар қызықты ақпараттары өте көп. Сондықтан телеарнада бізбен бірге болыңыздар көрермен. Хабарымыздың шымылдығын ең алдымен әсем әнмен ашпақпыз. Қабыл алыңыздар. Біз тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Арнада ақпараты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Қазан айы жаз маусымынан қыс мезгіліне өтетін ай. Айналадағы өзгерістерді бақылап, табиғаттың сыбырына құлақ тұрып, тамақтануыңыз бен өмір сүру салтыңызды реттейтін уақыт.
саяжай иелерде соңғы егін мен кеш пісетін жидектерді жинау жатыр бүгінде. Біле білсеңіз, жаз бойы күннің сәулесінде тұрып, енді піскен күзгі жемістер құрамы дәрумендерге өте бай болып келеді. Иә, сонымен бірге олардың бағасы да қол жетімді болады. Құрметті көрермендер, келесі бейне ақпаратымызда біз сіздерге қазан айының маусымдық көкөністері мен жемістері жайлы ақпарат ұсынамыз. Олай болса, экранға бір сәт зер салыңыз. Асқабақ. Асқабақ кез келген аспаздық өндеуден өтеді. Бұқтырып пісіру, маринаттау, қуыру, суға қайнату. Ол барлық тағамдармен үйлесім табады. Оған дәмдеуіштерден даршын, кардамон, қалампыр және сәлбенді қолдану ұсынылады. Асқабақтың құрамында ағзадан холестеринді шығаруға көмектесетін каротин мен пектин, сирек кездесетін Т және К дәрумендері, сондай-ақ С, Б1, Б2, Б5, Б6, Е, ПП дәрумендері бар. Асқабақты гипертония кезінде жеу пайдалы, ал ұйықтар алдында жарты стақан жаңа сығылған асқабақ шырынын 2 ас қасық балмен араластырып ішу жүйке жүйесін тыныштандырады. Брокколи С, ПП, К дәрумендерінің және бета-каротиннің керемет көзі. Брокколиде аскорбин қышқылы цитрусты жемістерге қарағанда 2,5 есе көп. Сонымен қатар брокколи минералды заттарға бай. Онда калий, кальций, фосфор, натрий және темір мөлшері басқа көкөністерге қарағанда көбірек. Қызылша. Қызылшаның мерзімімен бірге борщ тағамы мен винегрет салатының уақыты да келеді. Қызылшаның құрамы да пайдалы заттарға өте бай. Калий, фосфор, кальций, магний, темір, мырыш, С, Б1, Б5, Б6, ПП, Е дәрумендері, фолий қышқылы. Қызылшаның ас қорыту жұмысына пайдасы көп. Қырыққабат. Күз қырыққабаттың барлық түрінің маусымы. Ол жасунықтар, А, Д, К дәрумендері, фолий қышқылы және көп деген микроэлементтердің көзі. Қырыққабат антиоксиданттарға да бай, сондықтан оны уақытлы жеу рак аурулары қаупының дамуын төмендетеді. Бұл көкөністі шикілей де пісіріп те жеуге болады. Инжир. Инжирдің құрамында көптеген дәрумендер, минералды заттар, жасынықтар, темір, фосфор, ағуыздар мен қанттар бар. Сонымен қатар оның құрамына никотин қышқылы, жеміс қышқылы және пектин кіреді. Дәрігерлер тұмау кезінде инжир жеуді ұсынады. Жүзім. Жүзім А, С, Б6 дәрумендері. Калий, кальций, темір, фосфор, магний, селен минералдарына бай. Сондай-ақ жүзімнің құрамында қартаю процесін баяулататын күшті антиоксидант флавоноидтар бар. Жүзімнің дәнегінде А, Е дәрумендері және жасушаларды қатайтатын табиғи майлар бар. Сондықтан диетологтар жүзімді дәнегімен және қабығымен бірге жеуді ұсынады. Тікелей эфирде танымды ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Өзін ғана ойлаған жамандықтың белгісі, өзгені де ойлаған адамдықтың белгісі, үлгілі сөз білмеген надандықтың белгісі бар жоғына қарамас анық жомарт еркісі. Иә, бұл өлең жолдарының терең мазмұндық мағынасына үңілер болсақ, адам бойындағы жомарттық, қайырымдылық қасиеттерді көре аламыз. Халқымыз кең болсаң, кем болмайсың деп бекер айтпаған. Расымен адамның асыл қасиеттерінің бірі қайырымдылық. Бүгінде қоғамда көмекке зәру жандарға қол ұшын созып, демеу болу әрбіріміздің адамгершілік парызымыз. Құрметті көрермен, осы орайда айта кетейік. Биыл 2 қыркүйектен бастап 29 қарашаға дейін еліміздің барлық өңірінде қайырымдылық керуені республикалық конкурсына іріктеу жұмыстар жүргізілуде. Аталған шара Тұңғыш президент қоры мен іскер әйелдер қауымдастығының қолдауымен ұйымдастырылып жатыр. Иә, конкурс төңірегінде студия төріне келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білетін боламыз. Дәл қазір ендеше таныс болыңыздар. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығы қоғамдық бірлестігінің төрайымы Манат Алмашева. Мейманымызға қояр сұрақтарыңыз немесе айтар ой-пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз 279020, ал Қызылорда қаласының коды 7242. Манат Тамабайқызы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана осы қайырымдылық керуені республикалық конкурс туралы бірер сөз айтып өттік. Жалпы енді бұл конкурстың негізгі миссиясы мен ұстанған мақсаты турасында біз тамашалап отырған көрермендерімізге өзіңіз тікелей эфирде толыққанды ақпарат бере отырсаңыз. Қайырлы күн. Бұл қайырымдылық керуені республикалық конкурс 2-ші жыл қатарынан өтуде. Айтып кеттіңіздер, 29-ына дейін жалғасады конкурс. Бұл конкурс негізінде халықтың азаматтық бастамаларын жаңғыртуға, және де қамқорлық, мейірімділік, қайырымдылық, гуманизм деген сияқты
адамгершілік құндылықтарды жаңғыртып, әрғарай дамтуға бағытталған бұл конкурс. Бұл конкурста енді 29-на дейін өтеді деп айттық. Біздің арамызда өте жаңағы қамқорлықпен, қайырымдылықпен сондай істермен айналысып жүрген адамдар көп. Осы конкурс арқылы біз сол жомарт адамдарды өздерінің сондай мейірімділік ісімен басқаларды қайырымдылыққа ынталандырып жүрген, мынау қоғамдық, әлеуметтік проблемаларды шешуге өздері атсалысып жүрген, және де осы мұқтаж жандарға қол ұштарын беріп, бір қиын кездерде өздерінің батылдығын танытып жүрген сол адамдарды біз мынау елге танымал етуіміз керек, ел білу керек оларды. Осыларды елге көрсете отырып, біз Қазақстанда қамқорлық, мынау қайырымдылықтың дамуын көздейді бұл конкурс. Және де ұлттық салт-дәстүрлерді жаңғыртуға, мынау қоғамдық санада негізі қазіргі заманғы қайырымдылық мынау идеалын қалыптастыруға әкеледі. Ең бастысы, мен ойлаймын, бұл конкурс өскелең ұрпаққа үшін істелінді батырған. Өскелең ұрпақты осы қазақстандарына ең жақсы деген мынау нелері жаңағы качестволары дейді ғой енді. Соны бейнелейтін мынау мінез құлқы нормалары мен қағидаттарына тәрбиелеу болып табылады. Жалпы енді бұл конкурсқа кез келген тұрғын қатыса алады ма, қалай? Бұл конкурсқа жеке де заңды тұлғалар қатыса алады. Бірақ бұл жерде ірі және орта кәсіпкерлік субъектілер қатыспайды. Және де егер де қайырымдылық қызметі немен үкіметтен, мемлекеттен қолдау алатын болса, олар қатыса алмайды. Және де былтырғы жеңімпаздар қатыса алмайды. Және де осыны ұйымдастырушылардың өкілдері қатыса алмайды. Қалған жеке азаматтар, заңды тұлғалардың бәрі қатыса алады. Ал енді бұл шараға қатысу үшін қалай өтінім береді? Қатысу үшін ол жеке адам өзінің атынан берсе болады, өзінің істеген ұсыныс хат береді осы ұйымдастырушы комитетке. Және де өзінің жеке деректерімен қайырымдылық ісі туралы қысқаша статья болу керек. Енді осы тұрғыда бізді тамашалап отырған көрермендерге сіз тағы толыққанды айтсаңыз, қайда жазу керек деген секілді, қайда жүру керек бұл мәліметтерді, өтінімдерін? Бізде кез келген тұрғында қатысқыз келетін шығар? Электронный почтамен енді оны телефон айтып жазу керек шығар. Электронный почта Раувымен КЗЛ так, Раувымен КЗЛ @mail.ru. Телефондар 7 237 95 55, 705 596 17 18, 707 127 29 54. Осы телефондармен хабарласса болады. Жалпы енді бұл конкурсқа қатысатын кәсіпкерлердің болсын, келген азаматтардың осы қайырымдылық жасап жүргендігі шын ба, әлде осы қағаз бетіне шейін ғана бейнеленіп тұр ма деген нәрсені анықтау мақсатында бір іс шаралар бар ма қазір? Бар, оны енді осы жұмыс тобы айналысады онымен. Осы конкурсты өткізуге біздің облысымызда да біз жұмыс тобын құрғанбыз. Оған мынау іскер әйелдер қауымдастығының өкілдері, ішкі саясат департаменттің және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кірді. Осы жұмыс тобы соның негізі растылығын анықтап, оны енді сұрайтын жерлер, өткен ол бір жерде тіркеледі ғой, бәрі болып істелгеніз. Иә, соның бәрін, сол құжаттарын жинайды. Енді Манат ханым, мен осы уақытқа дейін, бүгінге дейін қанша жан осы қатысуға, осы шараға қатысуға ниет білдіріп отыр? Қазір бізде әлі баяу жүріп келе жатыр бұл. Бізде үш қана қатысушының құжаттары, ұсыныстары келіп түсті. Қазір біз енді осы жағынан жұмыс жасап жатырмыз. Анау көшелерде билборд ілу, мынау неден эфирлерден, телеарнадан жаңа видеороликтарды көрсету, жаңа сол жинақтау жұмыстарымен қазір осы жұмыс тобы айналысып жатыр. Ал енді осы жеңімпаздар іріктеліп, барлығы белгілі болғаннан кейін қашан осы жеңімпаздың есімдері белгілі болады, қай уақытта?
жеңімпаздардың есімі ақпан айының басында белгілі болады. Сосын оның жаңағы марапаттау рәсімі ол салтанатты түрде өтеді Нұр-Сұлтан қаласында. Білімші, 5 номинация бойынша өтеді. 5 номинация өтеді. 5 номинация бойынша. 26-шы ақпанда алғыс айту күнінің қарсаңында салтанатты түрде Нұр-Сұлтан қаласында өтеді. Жаңағы лауреаттарды іріктеу 5 номинацияда болады. Ол асар номинациясы, туған жер, мейірім жолында, батыл жүрек номинациясы және қайырымдылық тарихы номинациясы. Енді айта кетсек, асар номинациясы халықтың салт-дәстүрмен байланысты қайырымдылық қызмет көрсететін тұлғаларға беріледі. Туған жер номинациясы білім беру, экология, көркейту, мәдени объектілерді қалпына келтіру, туған өлкеге көмек көрсетілген тұлғаларға беріледі. Мейірім жолында номинациясы ерікті негізде және тегін көмек көрсететін игі істер атқаратын тұлғаларға беріледі. Батыл жүрек номинациясы ерлік іс жасаған, жанкештілік танытқан адамға қолдау көрсету мақсатында тағайындалады. Ал ең үздік осы қайырымдылық шараларына асалып жүрген азаматтарға қандай номинация ұсынылады осы 5 номинация арасында? Бас жүлде 5 номинацияда да болады. 5 номинация, өйткені әр қайсының саласы әртүрлі болып тұр ғой. Например, жаңағы қайырымдылық тарихы ол журналистердің арасында өткізіледі. Осы әлеуметтік проблемалардағы жұртшылықтың жаңа назарын аударып, сондай материалдарды шығарып жүрген журналистер қатыса алады оған. Жеке журналист не топ қатысуға да болады. Иә, өзіңіз сұхбат барысында атап өттіңіз, жеңімпаз осы Нұр-Сұлтан қаласында анықталатын болады. Ал енді осы республикалық конкурста осы жолдама алмай қалған Нұр-Сұлтан қаласына сондай азаматтар бар болған жағдайда осы аймақтың ішінде ішінара өзі марапаттар табыс етіледі ме оларға? Қолдау көрсету, ынта жігерін өшіріп алмау деген секілді. Біз облыс аймағында енді ол қарастырылмаған, бірақ лауреаттан бөлек ол жерде номинанттар болады. Ертең алғыс хат деген болады, сонымен марапатталады. Мәселе былтыр өткенде, бірінші жылы өтті ғой енді былтыр. Біз 14 қатысушының құжаттарын жіберген болатынбыз. Соның ішінде екеуі номинант болып аталды. Алғыс хат алып, біреуі сол салтанатты шараға тегін барып келді. Енді осы конкурсқа қатысқан азаматтарды, бұлар марапатталып осы жеңгеннен кейін, конкурстан кейін бұл азаматтарды қандай жұмыстар, жалпы қандай шаралар күтіп тұр? Алда уақытта ол азаматтар мен сіздер қандай бағытта жұмыс жасайтын боласыздар? Ол азаматтарды енді біз в основном жаңағы елге танытып, елге көрсету бағытында. Видеофильмдар түсіріледі. Ол видеофильм республикалық, облыстық телеарналардан көрсетілетін болады. Және де, печатное издание дейді, сол жақта да статьялар жазылып. Негізі сол азаматтарды біз елге таныту мақсатында жұмыс істейтініз. Жалпы енді өзіңіз айтып отырсыз, осы республикалық конкурс басталғалы бері 3 адам өтінім берді деп, сонымен қатар сұхбат барысында атап өттіңіз, өткен жылы осы конкурсқа қатысқандар биыл қатысамайды деп. Жалпы енді бұл ереже осы конкурстағы адамдардың санына әсер етіп отқан жоқ па? Сіз қалай ойлайсыз? Бұл ереже әсер етуі мүмкін емес. Енді жұмыста енді басталып жатыр, может быть, соғанда қарай енді аздық болып жатқан шығар. Сосын осы именно қайырымдылықпен айналысқан адамдар өз-өздерін көрсеткісі келмейді. Қаншама адамдарды ұсыныс түсіп жатыр, бірақтан олар өздері жаңағы қатысқысы келмейді конкурсқа. Көрсетудің қажеті жоқ, мен істесем өзім үшін істеймін деген адамдар қазір көп. Бірақ біз арамызда енді қайырымдылық жасап жатқан ондай адамдар өте көп. Енді конкурсқа қатысушылардың ішіндегі жастар қауымының үлесі қалай болып жатыр қазір? Жастар да өзінің көмегін көрсетіп жатыр. Біздің осы қауымдастықта жас қанаттар бөлігі бар. Олар қазір жаңағы волонтер ретінде жұмыс жасап жатыр. Солармен волонтерлер тартып жатыр, қосып сондай жұмыстар, үлкен жұмыс жасап жатыр жастар. Жас қанаттарымыз. Енді бұл конкурстан өзге жалпы біздің қоғамда, жалпы елімізде болсын, осы көмекке зәру жандарға осындай қайырымдылық шарасын, қайырымдылық осындай көмек бере алатындай көп осындай игі істер жалпы. Енді жалпы осындай халықтың, тұрғындардың, осындай азаматтардың көмек берудегі белсенділігін бүгінгі күні қалай бағалайсыз жалпы?
Негізі, қазір ол жылдан жылға мен еселе басып атыр деп айтсам болады. Өйткені қазір бұл жа санаға бұл ұғым кірген. Ол кәсіпкерлерден бастасақ, кәсіпкерлерден арасында өте көп. Ол әрқайсы өзінің заңдылығы да бар ол кәсіпкерліктің. Тапқан табысыңнан 10% сен көмекке беруің керек деген сияқты. Ол сондай ұстаным бар. Сосын одан кәсіпкер емес адамдардың өзде, олар бұрынғыдан қарағанда қазір өте жақсы бұл қайырымдылық негізі дамып келе жатыр. Өзіңіз жалпы қайырымдылық іс-шараларын араласып тұрасыздар ма? Іскер әйелдер тобы. Іскер әйелдер ретінде біз өзіміздің компаниямыздың атынан, іскер әйелдер қауымдастығының атынан біз әрқашанда қайырымдылықпен айналысамыз. Жалпы енді бұл дәстүрлі түрге айналып бара жатыр. Мына республикалық конкурс, өзіңіз атап өттіңіз, енді қайырымдылық жасап жүрген жандар өздерін көрсеткісі келмей, жарияға жар салғысы келмей жақсылықтарын деп. Жалпы енді бұл конкурстың елімізде өткізіліп отырып, мынау қандай маңыздылығын атап айтар едіңіз? Маңыздылығы енді мен ойлаймын, осына жаңағы осы қайырымдылықпен айналысқан адамдарды көрсетіп, ол басқаларды ынталандырады деп. Басқа адамдарды осы қайырымдылық жасауға ынталандыратын шығар. Солардың мынау істері, кең жүректері, жомарттылығы, мынау мейірімділік істерінің бәрі сол қалғандарын ынталандырады деп. Жалпы еліміз бойынша біздің өңірлерді, мәселен, сіздер салыстырып отырасыздар ма, осындай қайырымдылыққа қайырымдылық жасау жөнінен біздің жалпы өңіріміз осындай игі шара жасауда, мәселен, нешінші орында тұр дегенде? Енді ондай орын біз салыстырып өтіп көрген жоқ біз, бірақтан дегенменде? Иә, дегенменде бізде ол соңында деп айта алмаймыз. Мұрат Тамабайқызы, енді сұхбатымызды қорытындылап, бізде барша тамашалап отырған аймақ тұрғындарына осы аталмыш республикалық конкурс турасында бірқатар ақпараттарды өзіңіз айтып өтсеңіз. Бүгінде құжаттарды, тіркеу жұмыстарды қабылдау, арнайы тіркеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бір сөз болса өзіңіз. Енді мен осы сәтті пайдалана отырып, облыс тұрғындарына айтқым келеді. Осы конкурсқа өтіп атқан бәріміз атсалысып, қатысайық. Және де, егер де өзіңіз жаңағыдай істермен, қайырымдылық істермен айналысып жүрсеңіз, онда әлбізе осы конкурсқа шақырамын қатысуға. Егер де қасыңызда сондай адамдарды білетін болсаңыздар, қайырымдылықпен айналысып жүрген, оларды енді жаңағы айттық көрінгісі келмейді деп. Оларға бізге ұсыныс тастауға болады. Ұсыныс тастаңыздар, біз арғарай өзіміз жұмыс тобы, арғарай жалғастырып жұмыс істейміз. Рахмет енді. Алтын уақытыңызды бөліп, осында көрерменге мазмұнды сұхбат бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Жасатқан жұмыстарыңыз қашан да жемісті болсын, табысты болсын дейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Жаңа күн бөлейді жаңа нұрға, от шағып жанарыма. Ризамын әр күніме, кеше мен бүгінге, ертеңім жаңа. Жаңа күндер өтуде қас қағымдай, балдәурен жас шағымдай. Қуаныш бақып бенен, жарасып уақып бенен, келемін алға. Шаптан ғанша
Сүйем ән тыңдап, жаңалықын бағдарылмасын тамашылап отырған көрерменге күн нұрлы болсын дейміз. Келер жылы қазақ халқының ұлы ақыны Асқақ ойшыл философ Абай Құнанбайұлының 75 жылдық мерейтойы атап өтілмек. Осынау ұлы тойға бүгінде дара тұлғаның шығармашылығын насихаттап, өскелең ұрпақ бойына сіңіру мақсатында ауқымы кең шаралар ұйымдастырылуда. Қадірлі көрермен, күні кеше Абай ақынның өлең шығармаларынан үзінді оқу эстафетасын облыстық тілдерді оқыту орталығының бөлім басшысы Әсел Бақытова, облыстық экономикалық тергеу департаментінің бас маманы Бақыт Орданова жолдаған болатын. Олай болса, бір сәт тамашалап алайық. Мен Абай шығармаларынан үзінді оқу эстафетасын мемлекеттік қызметшілерді мемлекеттік тілді үйренуге, қазіргі кезде латын әліпбиін үйретуге машықтандырып жүрген өңірлік оқыту орталығының бөлім басшысы Бақытова Әсел Манасқызынан қабылдап алдым. Бүгінгі қоғамда жеңіл ойға, арзан пікірге, көрсеғызар тірлікке замандастарымыздың, әсіресе жастардың көп көңіл бөлетіні мені толғандырады. Сонымен қатар, осы жеңіл пайданың жолында жақынын, досын оңай сатып кету, жала жаба салу, өзінің сөзінен тайып, бұлт ете қалу белең алып барады. Бұл да бір үлкен қасірет. Сондықтан, замандастарыма құлақ қағыс ретінде Абайдың «Жігіттер ойын арзан күлкі қымбат» деген өлеңін оқуды ұсынамын. «Жігіттер ойын арзан күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шын күлерлік ер табылса жарайды қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу қояры көңіл ұққанынша, сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар. Абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе кен, кімді сүйсе. Бір сөзімен тұрса кен, жаны күйсе. Қырмызы, қызыл жібек боз балалар, оңғақ пұлдай былғайды бір дым тейсе. Керек іс боз балаға талаптылық, әр түрлі өнер мінез жақсы қылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыртқа пысық келеді сөзге сынып. Кемдігін қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріңді кім бірің жеткіз. Күншілдіксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңнің бірің сөйле сөзіңді тосып, біріңді бірің ғиззат құрмет етіз, тұрғандай бейне қорқып, жаның шошып. Жолдастық, сұхбаттастық бір үлкен іс. Оның қадірін жетесіз адам білмес, сүйікті ер білген сырын сыртқа жаймас, артыңнан бір ауыз сөз айтып күлмес. Күйліме жігітпін деп дүнемі ойнас, салынсаң салдуарлық қадір қоймас. Ер жігіт таңдап тауып еппен жүрсін, төбетке өлекшінің бәрі бір бәс. Жасаулы деп, малды деп байдың алма, кедей қызы арзан деп құмарланба. Ары бар, ақылы бар, ұяты бар атананың қызынан ғапыл қалма. Кей құрбы бүгін тату ертең бату, тілеуі жақындығы бәрі сату, көкірегінде қаяу жоқ, қиянат жоқ, қажымас, қайтайнымас, қайран тату. Асық ұтыс секілді алыс беріс, тірі жанның қылғаны бүгін тегіс, бірі көйтке таласып, бір арам ғып, төбелесіп, дауласқан жанжал керіс. Жаман тату қазады өзіңе ор. Оған сенсең, бір күні боларсың қор. Ары бар, ұяты бар үлкенге сен, өзі зордың болады иығы да зор. Қазақтың қайсысының бар санасы, қылт етер де даптайын бір жаласы, пасықтықтың белгісі арыз беру, жоқ тұрса бес бересі алты арасы. Мен Абай тағылымын жастар бойына сіңірсе екен деймін. Сондықтан да өзімнен кейінгі Абай шығармаларын оқу эстафетасын жас болса да, көркем сөздің қадірін түсініп жүрген, өзінің қатарымен бірнеше байқауларға қатысып, қанжығасына жүлде байлап жүрген, нөмірі 101-ші Әли Мүсілімұлы атындағы лицей мектептің 2-ші Г сынып оқушысы Рахымжанға ұсынамын. Жетек шарынаны тікелей эфирінде жағымды жаңалықтар мен танымды ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы біз хабарымызды жалғастырамыз. Қадірлі көрермен, мамандардың айтуынша ауа райының күрт өзгеріп, жыл мезгілдерінің ауысуы адамның мінез құлқының тіпті көңіл күйінің құбылмалы болуына айтарлықтай
әсер ететін көрінеді. Дұрыс айтасың, әзіз, сондай-ақ организмдегі әлсіздіктің болуы, көңіл-күйдің құбылмалылығы, психикалық ауытқулар адамның әп-сәтте-ақ күйзеліске түсуіне ықпал ететін көрінеді. Сондай-ақ адамның көңіл-күйінің өзгеріске ұшырауы несімен қауіпті, оның алдын алу жолдары қандай, осы және өзге де сауалдардың жауабын психолог кеңесінен біле жүріңіз. Құрметті көрермендер, күз басталғалы бері көптеген адамдардың кейбір жұмыстардан, өздерінің жұмыстарынан, үй жұмыстарынан шаршап жүргендерін жиі естиміз. Енді оның себебін жалпы осындай күз мезгіліндегі қоңыр салқын күз мезгілі жалпы шынымен де адамдарға бір ауыр бір атмосфера сыйлайды. Сондықтан да осындай бір кезеңдерден қалай шығуға болады, позитивті жүруге қалай талпыну керек осы жайлы біз психолог Сымбат Абдрахмановадан сұрап білеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Сымбат ханым, жалпы шынымен де күз мезгілі өзінің осындай қоңыр салқын мінезімен адамдарға бір сондай бір салқындық сыйлайды. Осындай бір кезеңдерде адамдар қалай көңіл күйін көтеріп, шаршағандарын басып жүруге болады? Қайырлы күн, Жұлдыз, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Күз мезгілі шынымен де адамға бір ауырлық сыйлайтын уақыт. Күзгі депрессия дегенде бізде түсінік бар. Бұл күздің кезінде адамдарда көбінесе мазасыздық пайда болып жатады. Ұйқылары қанбай, үнемі ешнәрсе жасауға зауқылары болмайтын кездер пайда бола бастайды. Көбінесе бұл жаңағы күннің қысқаруымен, табиғаттағы түстердің күңгірт бола бастағанымен, яғни жаздың кезінде мысалы жан жақтағы әртүрлі жарқын-жарқын түстер болатын болса, түрлі түстер болатын болса, күз мезгілінде көбінесе күңгірт түстер баса бастайды. Бұл да адамның көңіл күйіне әсер береді. Адамның бойында жаңағы қуаныш гормоны деген болады. Осы қуаныш гормоны, яғни серотонин, осы күз мезгілінде түсе бастайды. Сондықтан да осы гормонды да көтеру үшін де жұмыс жасалу керек. Ең бірінші айтар кеңесіміз бұл күн сәулесінде көбірек болуға тырысыңыздар. Шынымен де күз мезгілі болғандықтан бұл күн суыта бастайды, ауа райы салқындай бастайды, күннің сәулесі азая бастайды. Сондықтан да түскі үзілісте болсын, сыртқа шығып, серуендеп күн сәулесін алуға тырысыңыздар. Уақытты кішкене серуендеуге, өздеріңізбен өздеріңіз болуға соған тырысыңыздар деп айтқымыз келеді. Одан кейін жейтін тағамдарыңызға да үлкен мән берген жөн. Витаминдер қабылдаған жөн. Өйткені осы кезде организм әлсірей бастайды. Жаздың кезінде көптеген адамдар еңбек демалысында болып, әртүрлі жаңағы эмоцияларды сезініп, сезінген болса, осы эмоциялардың барлығы аяқталып, еңбек демалысы бітіп, адамдар жұмысқа шыға бастайды. Бұл кезде кішкене бейімделу кезеңінен өтуі мүмкін адамдар. Сондықтан тамақтарды жеген кезде осы кезде әсіресе бір калориясы мол, сондай тамақтар жегісі келеді, қарын аша бастайды адамдардың суық болғандықтан. Сондықтан да жаңағы қуырылған майлы тамақтарды онша жемеуге тырысыңыздар. Мүмкіндігі болса арасында енді тәттілерді, шоколадты жеуге болады. Шоколад, какао дегендер де адамның көңіл күйін көтеруге әсер беретін тағамдар болып тұрады. Тағамдар болып саналады жалпы. Одан кейін тағы бір айтқымыз келетін дүние, бұл көп адамдар енді мазасызданған кезде бізде алкоголь, темекі қолдана бастайды. Бұлардың барлығы, құрметті көрермендер, тек қана уақытша эффект беретінін, уақытша тиімділік қана беретінін ұмытпаңыздар, ағзаға зиян екенін ұмытпаңыздар. Сонымен қатар күз мезгілінде көңіл күйлеріңізді көтеру үшін позитивті дүниелерді қарауға тырысыңыздар. Көбінесе көңілсіз фильмдерді көрмеңіздер, көңілдеріңізді түсіретін ақпаратты тыңдамауға тырысыңыздар. Керісінше позитивті көңіл күй сыйлайтын іс-шараларға барыңыздар. Концерттерге, КВН, ойын-сауық кештеріне, яғни көңіл күйді көтеретін, жақсы бір эмоцияларды сыйлайтын шараларға баруға тырысыңыздар деп айтқымыз келеді. Сонымен қатар осы уақытта ұйқыны қандырған жөн, кеш жатпауға тырысыңыздар, уақытылы ұйықтап, ұйқыларыңызды қандырып, бұл да ұйқыда көңіл күйдің жалпы бұзылуын алып келеді. Егер ұйқыңыз қанбай жүрсе, жұмыста жасағыңыз келмейді, одан кейін көңіл күйіңіз түседі, бұзылады, сондықтан ұйқыны қандыруға тырысу керек. Сонымен қатар мүмкіндік болса өзіңізге сүйікті істермен, бір хоббимен айналысқандарыңыз үшін күз мезгілінде мысалы көп адамдар суретке түсірген жақсы көреді. Немесе кейбір адамдар суретті салғанды жақсы көруі мүмкін, яғни өздеріңізге сүйікті істеріңізбен айналысып, өздеріңізге жағымды эмоция сыйлайтын істермен айналысқан жөн. Рахмет, Сымбат ханым. Құрметті көрермен, жадыраңқы жаз мезгілінен кейін қоңыр салқын күз мезгілінде де өздеріңіздің көңіл күйлеріңізді көтеріп, тек позитивте жүріңіздер.
Я қадірлі көрермен, психолог кеңесіне күнделікті назар салып жүріңіз. Төл арнаның тікелей эфирінде танымды ақпараттар мен жағымды жаңалықтар сұнатын жаңа күн бағдарламасы бейсенбі баршамызға берекелі сәтті күн болсын. Дәл қазір сіздердің назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әсем әннен соң қайта қауышамыз. Аймақтың бас арнасында ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге күн нұрлы болсын дейміз. Біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі танымдық ақпаратпен жалғаймыз. Дәмі тіл үйіретін хош иісті сусынның бірі кофе. Бастауын таяу шығыстан алатын өсімдік тропиктік аймақтардағы кофе ағашының тұқымы. Кофе ағашы егілген соң ол 6 жылдан кейін өнім бере бастайды екен. Әлемде кофенің сандаған түрі бар. Олардың сырт пішіні ұқсас болғанымен, дәмі өз алдына ерекше болады дейді мамандар. Ал біздің күнделікті тұтынып жүрген кофеміз арабика ағашының тұқымы екен. Қадірменді көрермен, назарларыңызға кофенің әлемге танымал түрлерін ұсынамыз. Келесі бейне материалымызға зер салыңыздар. Эспрессо.
Ол кішкентай ыдыспен ұсынылады, және ол ең қойы кофелік сусын саналады. Бірақ негізінде ол асқазан мен жүректі аяйтын сусынға жатады. Ол дайындалу кезінде кофеиннің көп мөлшерін жоғалтады. Калориясы 7 кал. Макиато. Ол сүтті көбік пен эспрессо бірде бір үлесте араластыратын кофелік сусын. Ол әдетте кішкентай ыдыста ұсынылады. Калориясы 66 кал. Американо. Ол эспрессо мен судың қосындысы. Су дайым кофеге құйылатындықтан эспрессоға тән ашылық жоғалады, және иісі де жұмсақ бола түседі. Әдетте 30 мл эспрессоға 120 мл су құйылады. Калориясы 18 кал. Капучино. Эспрессо негізінде дайындалатын және сүт көбігі қосылатын кофелік сусын. Капучино бірде үлесте араластырылатын 3 ингредиенттен тұрады. Эспрессо, ыстық сүт және сүт көбік. Сусынның барлық құрауыштары жоғары температурада болуы тиіс, және көлемі 150-180 мл болатын жылы ыдыста ұсынылады. Калориясы 105 кал. Латте. Бұл сусынның негізін сүт құрайды, яғни латтеде эспрессо азырақ, сүт көбірек болып келеді. Латте 3 қабаттан тұрады, және ұзын мөлдір стақанда ұсынылады. Стақаннан сусынның кофе, сүт және сүт көбігіне бөлінгені көрініп тұрады. Калориясы 112 кал. Макачино. Ол макко атауымен де белгілі. Ол латтеге шоколад қосылып ұсынылады. Бұл сусын латте секілді дайындалады, тек соңында оған какао ұнтағы немесе шоколадты шәрбат құйылады. Калориясы 289 кал. Фраппе. Кофеден және сүттен тұратын салқын кофелік сусын. Барлық компоненттер суық болуы керек, және бір текті болғанша миксермен араластырылуы тиіс. Сонымен қатар, негізгі ингредиент ретінде жиі балмұздақ қосады. Сатып алушы қалауына қарай мұз және шәрбат қостырады. Калориясы 60 кал. Төлернаның келе эфирінде жаңа күн бағдарламасы арнамызға жаңадан қосылған көрменге орта толсын дейміз. Біз хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Жүрек түкпіріндегі сырын сурет әлеміне сыйғызып, сол сурет арқылы өз сезімін көпшілікке ұсынатын өнер иелерінің шығармашылығы, сан күнгі еңбегі қай кезде болсын бағаланары хақ. Өткені бейнелі өнері ол уақыт өткен сайын жақынай түсетін, сан ғасырлар өтсе де өзінің мәні мен мағынасын ешқашан жоғалтпайтын шынайы құндылықтардың бірі. Бүгінде аймағымыздағы көркем сурет галереясы қылқалап шеберлерінің туындыларын жалпы жұртқа танытуда маңызды бастамаларды қолға алып жүзеге асырып келеді. Осы орайда телекөрермендердің назарына салып өткіміз келеді. Облыстық көркем сурет галереясы сыр елінің тумасы, елімізге белгілі танымал суретші Салихиддин Айтбаевтың туындыларымен толығып жатыр. Бүгін біздің қонағымыз осындай жақсы жаңалықпен бөліскелі отыр. Ендеше Салихиддин Айтбаев атындағы көркем сурет галереясының меңгерушісі Перизат Ашанова бізде қонақта. Мимамызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефоны әдеттегідей 279020, қала коды 7242. Бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана айтып өткеніміздей, көркем сурет галереясында көптеген жаңалықтар болып жатыр. Соның бірі осы галереяға елімізге танымал суретші Салихиддин ағамыздың есімі берілуі, сонымен қатар ерекше туындылары да қойылып отыр екен галереяның экспозициясына. Осы тұрғысындағы жаңалықтармен, осы көрермендерімізбен бөлісе отырсақ тікелей эфирде. Қайырлы күн. Жалпы бүгінгі басты жаңалықтардың бірі де бірегейі бүгін Салихиддин Айтбаев атындағы көркем сурет галереясында Айтбаевқа арналған арнайы өзінің бөлмесі жасақталып, экспозиция бұрышы дайындалды. Негізінен 2014 жылы көркем сурет галереясы қараша айында ашылған болатын. Ашылған кезде галерея қорында 300-ге жуық туынды бар тұғын. Қазіргі таңда осы 3 жылдың көлемінде 600-ден астам туынды сақтаулы, қор толықтырылып жатыр. Ендігі жаңа басты жаңалықтың бірі деп айтып жатырмыз. Салихиддин Айтбаевтың аты осы жылдың басында берілген болатын. Арнайы ол кісіге осы маусым айында 2 апталық симпозиум, халықаралық симпозиум ұйымдастырылды. Аға ұрпақ өнер жастарға аманат деген тақырыпта. Яғни халықаралық болғандықтан Өзбекстан, Қырғызстан және Санкт-Петербург облыс қалаларынан келіп, және өзіміздің облысқа белгілі танымал суретшілер, елге белгілі танымал суретшілер қатысып, өз туындыларын осы Салихиддин Айтбаев атындағы галерея қорына тапсырған болатын. Сол жұмыстардан кейін осы 1-2 апта көлемінде Алматы облысына барып, өзінің отбасына барып,
арнайы өзін тұтынған заттарын алып келіп, галереяда экспозиция бұрышын дайында бүгінгі таңда ашылуы болды бүгін. Өзінің тұтынған, яғни, этюднигі, мальберті, енді, кисточкалар дейміз бұл, яғни, сөйлеп салғанды. Жалпы саны қанша қазір? Сәліфедин ағамыздың қолданған осы дүниеде? Туындыларынан 6 туынды галерия қорына әкеліп тұр, өзінің салған таза. Әнде толықтырылады, иә? Ол шығармашылық картиналар. Ал жалпы заттарынан 10-12 заты әкелінді қазіргі таңда, 2 заты енді келеді. Яғни олар мальберт қоятын этюднигі, және мальбертті өзінің, және тұтынған тумбасынандай, осын орындығы отырған деген сияқты, және 25 дана өзінің тұтынған кисточкалар әкелінді. Сонымен қатар, яғни тұрмыстық дүниеде пайдаланған заттары да келінді. Жалпы енді, дұрыс. Енді мақтан айта кетуіміз керек, бұл енді біздің аймақ, еліміз бойынша осында игі бастаманы алғаш болып қолға алып отқанын біз енді қуана айтуымыз керек. Енді осы сондай-ақ жалпы арнайы тұрғындар үшін бұл Салихеддин Айтбаевтың осындай туындыларына көрме ұйымдастыру бұл қашанғы жоспарланып отыр? Ұйымдастырылды, көрме ұйымдастырылып, осы симпозиум барысында бірінші салға сол кісінің арнайы өзінің салған графикалық жұмыстары болсын, майлы бояудан әкелінген жалпы 22 жұмысынан бірінші салда көрме ұйымдастырылған симпозиум барысында. Болашақта ұйымдастыру қолдапа, план жоспарлануда, бірақ қазіргі таңда өзінің таза жұмысы салған, яғни 6 жұмысы галерия қолдапа. Тұрғындардың бұл қатысу белсенділігі қалай? Бүгін ашылды жаңалық деп атырмыз. Бүгіннің өзінде облыстың қала мектептер ішінде 52 мектептің арасында күзгі стоп кадр байқауы өткен болатын. Соған келген атана да, ұстаздар қауымы да, барлық балалар да соны аралап, көріп, бүгіннің өзінде 150-ден аса бала келді қатысып конкурсқа. Енді көрермендерімізге де айта отырайық, осы елімізге танымал суретші негізінен қандай жанрда тіршілігінде өзі сурет салады? Ол бұл кісінің өзінің жолдастарының арасында болсын, өзімен замандас 60-шы жылдардың жылы лебінің алғашқы суретшілердің ішінде көшбасшысы бола білді бұл кісі. Бұл кісінің суреттерінде таза реалистік суретте бағытта салынған жұмыстар, тұрмыстық бағыттағы, мынау қазақтың этнографиялық бағытында салған. Сонымен қатар түрлі балалар журналдарындағы эскиздік жұмыстар дейміз ғой, барлық жұмыстардың авторы. Бұл кісінің жұмыстары жалғыз қазақ елінде емес, жалпы әлемге танымалды тұлға десек болады. Әр елде, музейлерде сақталған дүниелер бар. Енді осы да жалпы осы қылқалам шебері Салихеддин Айтбаевтың жанры бойынша сурет салудағы жалпы енді стилі бойынша туындыларын жарыққа шығарып жүрген қылқалам шеберлер бар ма жалпы біздің елімізде? Иә, бар. Мен өзім осы кеше іссапар барысында Есімғали Жұманов деген өзінің шәкіртімен кездестім. Сол кісі айтады, мен Мәскеуден, ол кісі Алматы көркем училищесін бітірген. Ол кісіге Москваның, шетелдің білімі қажет болған жоқ дейді. Мен шетелден бітіріп келген кезде дейді, менің алғашқы жұмысыма сатып алған осы кісі болды дейді. Маған бұл бір Салихеддин ағай сатып алды, Салихеддин ағай маған жұмысыма бір пікір білдірді деген бұл керемет мақтау тұғын дейді. Сол кісінің сатып алғанына маған бір стимул болып, мен осы кісінің жолын жалғадым дейді. Бірақ ол кісінің жұмысын қайталап, қайта салу деген ол тіпті қиын дейді, көшірмесін жасау. Бірақ сол кісінің үйреткен бағытымен жолын қуып келе жатқан бірден бірегей менде, менің де өзім 70-ге кеп қалдым ғой деп есе айтып жатыр. Ол кісіден енді жалпы Қызылорда өңірінен бүкіл суретшілердің бәрі тәлім алды десе болады. Сол жылдардағы оқыған студенттер болсын, сол жылдардағы осы өнер саласында жүргендер ағайдан. Қазіргі таңда ол кісілер енді 60-тың 70-тің шықты ғой, 40-асына шықты. Енді баршамызға белгілі, мынау әлемдік деңгейдегі суретшілердің туындылары өмірден өткеннен кейін арнайы аукциондарға қойылып, сатылады, бағалары да өте жоғары десек болады. Енді Салихеддин ағамыздың осы еңбектері алдағы уақытта мұндай аукциондарға ұсынылуы мүмкін бе? Қазір ұсыныстар білдіреді ме келіп жатқан? Қазіргі таңда аукционда бар ол кісінің жұмыстары. Қастеевтен кейінгі Қазақстандағы екінші орында тұр деп айтып жатыр. Ол кісінің шыны керек қазіргі таңда жұмыстары осындай достарында болмаса, шәкірттерінде болмаса, ол кісінің жұмыстары жоқ. Барлық жұмыстары сатылымға кетіп қалған аукционда. Ең арзаны 40 мың долларға дейін бағаны сұрап отыр қазір. Ең арзаны осы кісінің еңбегі, жұмыстары, туындылары.
Енді арнай осы көрмеге қойылған жалпы суреттердің ерекше туындыларына фотоальбом жасау жұмыстары жүргізіле ме жалпы? Болашақта сол жоспарға қойып отырмын. Арнай бұл кісіде 94-ші жылы қайтыс болғаннан кейін 98-ші жылы болу керек. Бір кішкене альбом каталог жасалынған екен Алматы суретшілер одағында. Одан кейінгі таңда жұмыстар олай жасалынбаған екен. Болашақта барлық жұмыстарын жинап, осындай өзіндегі барлық бар базаларымыздан қарап, болмаса және де жеке коллекционерлердің қолындағы жұмыстардан суретке түсіріп, мына бір альбом каталог жинағын шығарсақ па деген. Сіздер енді осы галереяға арнайы осы кісінің мүмкін енді жақындары, достары дегенде өздері әкеп берді, өздерінің ынталарымен. Алматыға барған кезде сол суретшілер одағына бардым. Кешегі жолы сол барған кезде отбасымен барып кездесіп, отбасындағы бар дүниелерді және де достары, замандастары табылды. Енді көпшілікке ұсынып, галереяда орын алып тұрсын деп енді қызығушылықпен беріп жатыр ма деген ғой. Мұндай жұмыстар енді сіздердің тараптарыңыздан жиі сұрады ма, осы халық арасына шығып сұрастыру мақсатында құнды дүние? Иә, біз өзіміздің осы бейнелеу өнеріне қатысқан өнер майталмандарының заттарын жинап, күнделікті жұмысымыз біздің. Яғни осы облыстың төңірегінің өзінде айтып отырмын, қазіргі таңда 3 жылдың үстінде 300-ге жуық картина жинақталды деп. Яғни біз сыйға беремін деген адамның, мысалы, өнер қайраткерлерін затын алып, арнайы мемлекеттік тіркеуге өткізіп, галерея қорына өткізіп жатырмыз. Енді қазіргі мынау көшпелі көрме біздің елімізде жанданып жатыр. Басқа аймақтарда тұрғындардың да көруіне мүмкіндік туып жатыр. Бұл бағытта қандай жоспарларыңыз бар? Енді бұл еңбектерді өзге аймақтарға шығарып, халыққа паш ету мақсаты. Биылғы жылдың өзінде біз Өзбекстан еліне барып, шет елге барып көрмеміз. Осы галерея қорындағы Салихадин Айтбаев атындағы қордағы биылғы өткен симпозиумның жаңа туындыларымен апарып көрме ұйымдастырған болатынбыз тамыз айында. Келер жылға жоспар ретінде осы Семей қаласына барып, Семей облысына жалпы өзіміздің галерея қорындағы қайталанбас туындыларымызбен көрме ұйымдастырсақ па деп жоспарлап жатырмын. Және де келер жылы түрлі бағыттағы енді мынау жалғыз өзге облыстар емес, өзіміздің осы облыстық аудандарға да барып көрмелеріміз өткізілді. Бұл жылдағы жоспарымыз енді. Енді галереяда осы суретшілермен қатар мүсіншілердің де еңбектері бар, иә, бұл таныстырылымға қойылған жалпы көрмеге. Енді осы ретте галереяда қандай тарихи мүсіндер бар? Енді осыған да бір аскен тоқталсаңыз. Мүсіндерден бізде жалпы облыс бойынша 4 негізі тіркелген мүсінші бар. Бірақ енді өмірден өтіп кетті осы биылғы жылда. Қазіргі таңда Жәркен Есмағұлов пен Амангелді Кененбаев біздің өзінің одақтың төрағасы, осы Қызылорда филиалының сол кісілермен жұмыс жасалып жатыр. Келер жылы бізде мүсіншілердің симпозиумын өткізсек па деген жоспар бар. Бірақ енді әлі бекітілген жоқ, енді жоспарлап жатырмыз, соның жалпы жұмыстарымен пысықтау жұмыстары жүріп жатыр. Ал мүсіндер жөнінде келетін болсақ, бізде Мұратбай Үмбетовтің 4-5 скульптуралық жұмысы бар сақталған іште. Мүсіншілер мен суретшілердің 2017 жылы үлкен облыстық көрмесі өткізілді, сол көрмеге қойылды. Жалпы қорда бар жұмыстар. Енді қазіргі таңда біздің еліміз үлкен мақсат қойып, алдына мынау сандық жүйеге көшуді бастап кетті. Қарқынды жұмыстар атқарылып жатыр. Мынау енді кез келген музейдің болсын, арнайы сайттарына кіріп отырып, ондағы экспонаттар туралы аз-кем мағлұмат алуға болады. Бұл да бір келушілердің ынта-жігерін арттыратыны сөзсіз. Енді сіздердің мынау көркем сурет галереясында бұл тұрғыда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы Салихеддин ағамыздың, одан өзге де мүсіндердің, суретшілердің еңбектері қазір арнайы сайттарға шығып жарияланып жатыр ма осы халыққа? Жалпы өткізіліп жатқан шаралар, өткізіліп жатқан художниктердің көрмелері туралы ақпараттар беріліп жатыр күнделікті күнде. Мысалы, биылғы жылдың өзінде, жылдың басынан бері 7 художниктің көрмесі өткізілді. Жас суретшілер болсын, үлкен кісілердің мерекелік жылдардағы мерейтойлары өткізіледі. Яғни мерейтойы болғанда арнайы өзінің халыққа есеп беру көрмесі өткізіледі. Көлбай Әбілханұлының өтті, Қуанышбай Ембергеновтің өтті. Сол кісілер туралы материалдар бәрі жарыққа шығарылып жатыр өткені туралы. Ал цифровизацияға байланысты, QR-кодқа байланысты. Бізде ол галереяға қою үшін бізде экспозиция айына алмасып отырады. Музей сияқты, мысалы, күнделікті ол экспонат тұрмайды бізде. Бір айда, мысалы, бір жеке көрмесін өтсе, келер жыл өзіміздің келер айда қордағы картиналар шығарылады деген сияқты. QR-код әлі бізге орнатылған жоқ, ол бізге тиімсіздеу үшін керек. Ал мынау жалпы келген адамдарға біз қызықтыру мақсатында осы галереяның
қашан ашылды, қазақ бейнелеу өнеріне қосқан біздің облыстың белгілі суретшілері туралы мәлімет бере отырып, әрі қарай экспозиция залын таныстырамыз. Енді Перзат ханым, осы галерея жанынан құрылған дамды балаларға арналған сурет үйірмесі бар. Осы үйірмеге де бір тоқтала отырсаңыз, жалпы бұл үйірмеге енді үлкен де жалпы кіші де болсын, осы сурет салуға деген жалпы сурет өнеріне қызығушылығы өте жоғары ғой. Енді осы үйірмеге қатысам деген балаларға жалпы қандай талаптар қойылады, бір ережелермен таныстыра отырыңызшы. Қалам ұстаған баланың барлығы суретші емес қой деп жаңа бір кеше бір атаны айтып еді. Бірақ мәселе ода емес. Мәселе балада қызығушылық болса, ынта болса, жігері болса, біз үйретуге дайынбыз. Бізде мамандар бар арнайы. Одақтың тіркелген суретшілері болсын, және өзімізде іште суретші ағайлар бар. Сол кісілер арнайы бірінші күн, үшінші күн, бесінші күн сайын изостудияда сабақ жүргізеді. Бізде қала мектептерінен және қала мектептеріндегі мұғалім болып жасайтын, енді шындықты айтып қоямыз, мұғалім болып жасайтын мамандар да келіп сабақ алады. Жас ерекшелігіне сәйкес. Ешқандай шектеу жоқ. Жас ерекшелігіне қарай, мысалы, үлкен топта үлкен кісілер бар. Балалар тобында қазіргі таңда 12 бала бар. Жас бала. 7 жас пен 15 жас бар аралығында. Ал 29 жасқа дейін 4 мұғалім. Енді бүгінгі таңда енді қанша бала жалпы енді қанша жан осы үйірмеде сабақ алуда дегенде? Шын айтып отырмын, үлкен кісілерден төртеу, 12, яғни жалпы енді кейбір балалар үзіліп қалады арасында. Мысалы, сабақ кеше қыркүйек айында сабақ басталғалы бері үлгермей жатырмыз деген сияқты. Жаз айында бізде маусымда тіпті көп болды, 37 балаға дейін келіп жүрді. Енді өздеріңіз осы мынау көркем сурет галереясымен тығыз байланыста жұмыс жасап жатқан аймағымыздағы белгілі суретшілерді осы үйірмеге апарып арнайы мастер-класстарды ұйымдастыру жағы қалай болып жатыр қазір? Бізде күнделікті мастер-класс изостудияға сабақ береді. Амангелді Кененбаев осы Қазақстанға белгілі суретші сол кісінің. Сонымен қатар бізде мынау жас балаларды түрлі неге жастарға қазіргі заманауи қызықтылық дейді, құммен салып үйрету, саз балшықтан үйрету бағытында Дәулет Тойшыбаев деген жас суретші бар бізде облыстағы. Сол художник келіп бізге түрлі бағытты, мысалы, әртүрлі саз балшықтың сыры деген мастер-классын өткізді. Бұдан кейін құммен сурет салуға үйретіп жатыр. Енді осы галереядағы жалпы осы елімізге белгілі суретшілер, мүсіншілер еңбектерін осы өскелең ұрпаққа насихаттау, оларға таныстыру жөнінде енді жасап жатқан жұмыстарға да бір аз кем тоқталсаңыз. Яғни осы көрмелерге, экспозицияларға мүсіндерге деген сияқты тақырыптық дәрістер, жас буын өкілдеріне солар үйретуде қандай бір бастамаларыңыз бар, игі бастамаларыңыз деген секілді? Енді жалпы осы жыл басынан бері жаңа айтып отырмын, 7 суретшінің көрмесі өтті деп. Сонымен қатар сол кісілер туралы ақпараттандыру уақытында мектептерге барып бізде лекциялар оқылады. Балалармен түрлі арнайы лекциялар оқылады. Сонымен қатар және де біздің осы бейнелі өнер мамандығында оқитын оқу орындары бар. Сол оқу орындармен әріптестік байланыс ретінде олар бізге іс тәжірибеден өтеді. Сол балаларға лекциялар оқылады, яғни барлық галерияның жұмыс тұрмысы қалай, яғни техникалық қалай, мольбертті қалай дайындайды деген сияқты түрлі жұмыстарды жасайды. Солар бағытында үйрету жұмыстары күнделікті жүріп жатырмыз. Рахмет сізге, төрімізден табылып, мазмұн сұхбат құрғаныңызға, мынау галереяның айшықты ақпараттарын, жаңалықтарымен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Сау болыңыз. Жан өмірде бастағаным, жан өмірде бастағаным.
Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бейсенбілік шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizlorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Біз сіздермен қоштаспаймыз, ертең сағат 13:45-те тікелей эфирде қайта жүздесетін боламыз. Жаңа күнде жарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Сейіп кетсем деп қиялдайды, болашағы болжаусыз. Қуыршағын сонда да қиялмайды, 18-е толғанды. Бүгін біздің студиямыздың қанағы танымал әнші Дәурен Сейтжан. Дәурен Мұрза, қош келдіңіз. Сіздің жақында 18-ге толғаныңыз деген әніңіз жарық көрген екен. Жалпы неге 18 жасқа толған аруларға ән арнадыңыз? Және ол ән кімге арналады? Бұл ән нақты ешкімге арналмаған, бірақ та барша қазақстандық арулардың құрметіне 18-ге толып жатқан, 18 жасын сағынып жүрген барша арулардың құрметіне арналған. 18-ге толған қыз, ақыл айтса анасы бұр түйәді, табатындай жол жалғы. Сармансыз,
бақыттына адаспай барсын деймін. 18-ге толған қыз. Сан сұрақтар мазаңды алсын мейлін. Адам болмас армансыз. Бақыттына адаспай барсын деймін. 18-ге толған қыз. Six get all hungers, la la.